жатырмын. Так, короче, мынандай кішкентайдан мынандай шығады екен. Оның ішінде енді не бар екенін өзіміз де білмейміз. Не бар мынаның ішінде, Амина? Бізге бүгін дос. Ал, достар, біздің каналымызға қош келдіңдер. Бізде бүгін үлкен распаковка болайын деп тұр, иә? Бізге Қытайдан осындай ойыншықтар келді. Қазір ішін ашып көрейік. Давайте бірге көрейік, ішінде не бар екен. Кәне, Ибок, давай, әкел, ашамыз, әкел. О, Мынау яркий екен сырты. Мынау қазір сыртын көрсетші, сыртын көрсетші. Уах ты, мынау не? Мәссаған, что-то. Бірдеңе жасайтын ғой. Қош, көрейікші, қазір. Аппарат сияқты, иә, сондай аппарат сияқты. Скотч жасайтын аппарат екен, иә? Не ол мынау? Не, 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 давай, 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 давай. Вау! Не ол? Мәссаған, мынау не? Что-то қызық сияқты. Мынаған қадап қоятын сияқты ғой. Мына, мына сыртымыз ба? Не, мынау, мынау, мынау. Берші, көрейін мен, мына. Мынаның ішінде, қараңдар, мынандай көздері бар екен. Мынандай неше түрлі нәрселер. Бұлар үлкейді ау деймін, иә, соған қарағанда. Қазір жасап Қарашы, көреміз. Қарашы, қарашы, қарашы. Ами, үрлейсің, походу, бір. Қош, көрейікші, ашып көрші. А, шарик шықты, шарик шықты, шарик шықты, қараңдар, достар, шарик шықты. Көз жабыстырып көрші, папасы, көз. Так, шарик. О, Мәссаған, шарик, қара, шарик, мен көрейінші. Ух ты! Қазір Амина Давай, көз жабыстырып берсін, қазір, қазір. Ах ты, қараңдар. Күштілер бар. Амина, Аминаға істеп берші. Аминаға. Давай, Медина, көз жабыстыр. Кәне, көз жабыстыршы. Ай, папа істеп берейін деп жатыр, қызым. Қазір істейміз, қазір. Ибокқа green керек па, Ибок? Green жақсы көреді Ибок. А, orange керек па, orange? Так, қараңдар, қазір көз жабыстыршы, кәне, Медина, көрейік. Достар, короче, мынандай кішкентайдан мынандай шығады екен. Уах ты! Көз қара, Амина, көзі шықты. Ибок, Green green. істеп жатыр Ибок. Green. Уа! Осындай неше түрлі наклейкасы бар. Иә, енді аузын жабыстыршы, Қара, қане, иә, Медина. Мәссаған, Медина, құлағы бар ма тағы да? Құлағы бар ма екен? Күшті істепсің ғой, мынау не? Қараңдаршы, күшті тілі бар, көзі бар. Еще көзі бүйтіп қозғалады ғой. Амина көз жабыстырып алды, ка, көрсетші көз. Вау! Ибок, көрсетші, кәне, сенікін. Ей! Амина, Медина, не істедің? Құлақ жасап. Құлақ жасап жатсың ба? Бабочкасы бар ма екен? Вау! Розовый күшті шығыпты, иә? Қане, қара. Күшті шығыпты, ұнап жатыр ма? Мына ойыншық негізі күшті ойыншық екен, ана балалардың дамытуына, миларын істетуіне күшті нәрсе екен, иә? Телефонға қарағанда өстіп осындай ойыншық ойнап жүресіңдер, иә, енді. Тек осындай ойыншық ойнайсыңдар ма енді? Телефон көрмейсіңдер ма? Жоқ, Дұрыс болды, иә? бізге телефон ұнамайды. Ұнамайды. Иә, Мединаның өзінің телефоны бар негізі ше. Ол сынып қалған. Сынып қалған, ертең барып жөндетіп береміз, иә? Жөндетпей ақ қой, маған керек емес. О, молодец. Біз ойлағанбыз ғой, мына құлақтың бәрін үрлеу керек деп. Оказывается, оны үрлемейді екен. Тек мынандай шариктарды үрлейміз. И сосын Көз қазір жабыстырамыз. қара, папасы көз жабыстырып көрсетеді, иә, Медина? Біз мынаны енді түсіндік, қараңдаршы, міне, көз жабыстырамыз былайынан. Вот, осылайынан көз жабыстырамыз. Қазір қанаттарын барлығын жабыстырамыз да. Вау! Қане, болып көрсетші. Мынау, мынау не бізде, папасы? Бұл бізде қанаты бар, мүйізі бар екен. Я балапан емес, я. Ей, не істеп жатсың? Егіз жасап жатсың ба? Сиамские близнецы болды ғой мынау. Қазір осының бәрін сіздерге көрсетіп алдық. Сосын қыздар өзіміз ойнаймыз дейді. Біз басқа ойыншық ашайықшы тағы бір. Білмей жатырмыз, қайсысын бастасақ екен. Үлкенін бастаймыз ба, әлде кішкентайын бастаймыз ба? Қайсынан бастаймыз, қыздар? Кішкентай, кішкентай. Все, давайте кішкентайынан көрейік. Бастаймыз. Все, давайте, папасы, кішкентайын ашайық. Да, Ибок дәу дейді, екеуі кішкентай дейді. Екеуі көп біреуден, иә? Сол үшін кішкентайды бастаймыз. Так, ішінде не бар екен, көріп. Мәссаған, о не? Уа! Мынау не? Мынау енді білмеймін, мынау мынау не масқара? Аяз ата жаздың ортасында қандай аяз ата анау? Мынау мыльный пузыри екен. Достар, Аяз атаның сувенирі бар екен бізде. Амина, ұнап жатыр ма саған? Че-то сразу ұнап жатыр. Амина бізде өте жақсы көреді мыльный пузыриді, өте жақсы көреді. Достар, қараңдар, короче, мынау төтені Төтенінен пузыриктер шығады қазір. Ипок, қара, Ипок. Мынау Дедушка Мороз. Дедушка Мороз. Дедушка Мороз. Давай, давай, қараңдар. Қане, папасы мынандай өзінің сұйықтығын құяды әдейі. Осындай көп пакетик бар, иә? Аха. Қане? Қосшы, Медина. А, Медина, қосшы. Көрейікші. Қазір көреміз. Қараңдар, достар. Уа! Қазір. Уа! Иә. Қазір, тұрады, Медина, қолыңды ал. Уа! Көтеріне пузырик шығып жатыр. Мәссаған! Ох ты! Достар, қараңдаршы, қандай күшті! Амина, ар жақтағы ортаға дейін бар. Вау! Дискотека болып жатыр бізде. У! Күшті! Давайте, кім пузырик көп ұстайды, кім пузырик көп ұстайды? Мәссаған! Қараңдар, достар, мәссаған! Пузырикке қазір шомылып қаламыз ау, көміліп қаламыз ау біз осы пузыриктарға, иә? Енді басқасын ашайық енді, иә? Достар, біздің осы видеомыз жарып атып, хотя бы 100 мың просмотр жинаса, ақшалай сыйлық береміз. Сол үшін комментарийларды аямай, біздің видеоларды рекке өткізіңдер. Мына шашып тұр, мына сен қарашы. Қараңдар, достар. Короче, мынау, в общем, осындай не, осындай аяз ата. Мынаған шелегіне құясың и көтеннен мынандай шығарады ғой, короче, жел. Ипок, не ол? Давай, мында. Вау, күшті болып жатыр мынау, иә? Мына жинап таста. Мәссаған! Мынандай бар екен, иә, бізде. Қарашы әлі. Мына- Мә, мынаншама штук бар бізде әлі. Мәссаған, осының бәрін. Иә, осының бәрін ойнауға болады, істеуге болады. Так, достар, енді біз келесі соңғысын ашамыз, иә? Соңғы коробканы ашайық. Бұл коробканың ішінде енді не бар екенін өзіміз де білмейміз. Не бар мынаның ішінде, Амина? Не бар? Не бар, Амина, Медина? Мұның ішінде мен андай кішкентай пылесос. Давай, аша. Қош. Кішкентай пылесос екен ғой, мен. Вау, Амина, қара. Стиралкасы бар екен ғой. Мә, кір жуатын. Кір жуатын. Кір жуады қазір. Мынау не, мынау? О, үйді жинатып, тамақты істетіп қоймасақ қазір. Тостері бар екен, пеші бар, стиралкасы бар. Ох ты, мынау блендер бар екен, блендер. Мынау не ғой, водомат, иә, водомат. Водомат бар. Тағы не бар? Мынау пылесос, пылесос. Мәссаған, пылесос бар. Давай, Анау настоящий. Очередьте ашамыз, иә? Давай. Қайсыдан бастаймыз? Миксерден бастайық дейді, миксерден бастайық дейді Медина. Миксерді көрейік, кәне. Қоя тұр, Ипок. Миксерден бастайық. Кәне. Мә, мынау, достар, шын миксер сияқты екен, шын айтайын сендерге. О, мынау еще батарейкасы ішінде бар екен. Қара, қосшы, кәне. Мәссаған, мынау шынымен қосылады. Кәне, көтерші, Медина. Көтер, мына, мынаны әшейін бүйтіп көтерсең болады. О, мә, көрдіңдер ма, достар, мынау шын, шын су құюға болады. Енді басқасын ашып көрейік, иә? Мынау бізде миксер. Ал қазір келесін ашайықшы, кәне, келесін пешті ашып көрейік, иә, пешті. Мына пешті ашайық енді. Қараңдар, пеш. Мә, мына ішінде костюмінің несі бар екен, несі, сковородкасы бар екен, қарашы. Уах ты! Мынау шын сияқты, иә? Достар, қана, кішкентай өзінің мынандай несі бар екен. Не дейді атын? Аты қандай еді? Отверткасы. Отверткасы бар екен. Батарейкасын саламыз. Сосын күштілеп тұрып тамақ істейміз ба? Ужинді осыған істесек ше? А? Істейміз ба? Істемейсіңдер ма? Істейміз. Қандай тамақ істейсіңдер? Бешбармақ. Бешбармақ. Қазақ екенімізді білдіріп қоямыз ба? Вау! Қараңдар, мына қалай күшті істеп кетті, иә? Қане? А, еще пеші қосылады астындағы. Медина, көрсетші, кәне. Пеші қосылады. Астына ашасың, Медина, есігін ашып көр. Қане? О, бұның еще пеш істейді. А, поднос алынады. Медина, көрсетші. Поднос. Мә, көрдіңдер ма, достар? Ол жерге біз тауық пісіреміз, иә? Мясо по-французски пісіреміз ба? Пісіріп жатсың, сорпа пісіріп жатсың ба, Амина? Қандай сорпа пісіріп жатсың? Бүгін сорпа емес. Клубника сорпа ма, варенье деші. Достарынан қараңыздар, жұмыртқа пісіріп жатыр. Мясо. Давай, кән. Енді ол басқасын пісірейік, кән, келесі. Қайсысы, кән? Қайсысын ашамыз, кән? Мына. Қайсысын ашайын деп жатырсың, Медина? Мынау бізде кофе машина. Так, давай, мынаны ашамыз. Кофе машина. Кім кофе жақсы көреді? Қош, жақсы көресің ба? Не, кішкентайларға кофе ішуге болмайды ғой. Давай, кән. Иә, сен бұның батарейкасы жоқ, иә? Бар ма? Жоқ ау деймін. Бұның батарейкасы жоқ екен. Давай батарейка салайық бұған, иә? Бұған еще су қоюға болады, иә? Кака, көрсетші. Мынаусы алынады, короче, чашкасы бар ше бұның. Иә. Кофе машина ашайықшы. Қазір папамыз батарея салып берсін. Бұдан шынымен су ағады, достар, шынымен кофе ағады, шынымен кофе жасауға болады. Шын айтам. Давай. Қарашы, Амина. Ал қазір, достар, қара, мынаны қояйық. Медина су құйып жатыр, кәне, құя. Болдың ба? Кәне, қос енді. Көрейік, кофе машина қалай қайнатады. Қызым, аяғың. Так, қазір кофе машинамыз қалай қайнатады екен, көрейік. Қосылды. Келесі, достар. Давай. Пылесос па? Әне, пылесос. Ага. О! Мәссаған, мынау достар, қараңдар, мусорын тартып жатыр, уже мусорын тартып жатыр мына пылесос. Қараңдар, достар, мә, мына шашын бәрін жинап тасташы, Ибок. Стресс істеп жатсың ба? Сен не істеп жатсың? А Медина не істеп жатыр? Мә, блендермен не істеп жатыр Медина? Қазір біз торт істейміз. Мәссаған, торт. Істеп, ужин істеп қойыңдаршы одан да. Блинчик істейміз. Аха, давай. Мә, көрейікші мынаның ішінде не бар екенін. Мынау пүл. Ё-моё, кір жаятыны, кіріне дейін бар екен ғой ішінде. Мына, мә, порошок салатын жері бар екен, қарашы. Ох ты, шынымен порошок салады. Ка, батарейка. Батарея салсын қазір папаң. Анау жуатын. Мынау жуатын ба? Иә, жуатын. Все, давай, кән. Мына ішіне порошок салдық. Ішіне салшы, кән, Ами, Ипок, салшы, кән. Мен Ішіне сал, мына ішіне сал, кән. Кірді сал. Ой, молодец, кән. Давай. Кән, Ипок, Амина, қарашы, кәне. Кірді қарашы. Күшті ме? Мәссаған, мынау күшті екен, иә? Так, мынаның корзинасы бар екен. Бүйтіп кірге толтырып аламыз да, ля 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 деп барамыз да, кірді саламыз да. Кір жуылып болғаннан кейін мынаған ілгішке іліп қойып қоямыз. Так, бізде қыздар кухняға кірісіп кетті, короче, ше. Мына жердің бәрін шашып тастаған, коробка. Әркім не ойнағысы келіп жатыр, соны ойнап жатыр ғой. Медина кір жуып жатыр. Амина не істеп жатыр, Амина? Амина су ішіп жатыр. Ибок пирог істеп жатыр ау деймін, миксермен бірдеңе істеп жатыр ше. Ибок, не істеп жатсың? Мынандай істеп жатсың ба? Ох ты, ох ты! Қайда, су құю керек па ішіне? Су құямыз, иә, қазір. Ау, Аминаға да су құямыз. В общем, мыналар күштілеп тұрып ойнап жатыр. Достар, біздің каналымызға тіркеліңіздер. Медикош, Амикош каналына тіркеліңдер. Осы видеомызды рекке шығарып жіберіңдер, сөйтіп ақшалай сыйлық алыңдар. Всем пока деңдер, қыздар. Всем пока. Всем пока. Біз әрі қарай ойнаймыз, иә.